В этот день вот так, стоя в тишине у вечного огня, пожалуй, особенно остро чувствуешь главный лозунг поколения победителей. Лишь бы не было войны. Ровно 80 лет назад началась одна из самых страшных и кровопролитных в истории человечества – Великая Отечественная война. 1418 дней и ночей, почти 27 миллионов погибших, рухнувшие надежды и покалеченные судьбы. Но вместе с тем мужество, стойкость и героизм не просто беспримерные, фантастические. По всей стране 22 июня людей объединяет чувство скорби. Это фашистскую оккупацию, мы ее пережили 2 года. С 41-го года они оккупировали в июне, и в 43-м году, в июле, их оттуда выдворили, выгнали, начали гнать их, понимаешь? Творили много, много бедствий наделали, вешали людей. На моих глазах, вот я, мне 7 лет было, они повесили 7 человек, которые... сочувствовали партизанам, понимаешь, партизанам сочувствовали, ну, кто-то предал их, и они там 7 человек, и потом нас сгоняли, весь поселок, вот смотрите мы, какая власть, пережил оккупацию со здравым умом и с глазами, видел страшные бедствия, которые они творили над нашими людьми, вешали, расстреливали, сжигали дома, вот какие они были. Есть, без вести пропали на фронте. Это кто? Это мой дедушка. Сегодня, наверное, знаете, какой сегодня день? Конечно, помню. 22 июня, начало войны. Как это не помню? Уважайте своих ветеранов, любите и цените. То, что вы сегодня есть, это их заслуга. Папа воевал, но его уже нету на свете. Но он получил за это орден Ленина. Красную звезду получил. Он возил хлеб с Узбекистана на фронт. Были разные фронты. Он и на Украине был, и там, где до Ленинграда. В общем, это детям, которые попали вот в оккупацию. Был очень такой вот. Потерял половину своей стопы. Вот. Но, тем не менее, он выполнил свой долг. Хотя был в то время очень молодым. Менің әкемнің әкесі соғысқа қатысып болып кеткен. Сол ана 41-мен 45-ші жылы аралығында соғысқа қатысып әкемнің әкесі жоқ болып кеткен. Кемеген сол кеткен. Есімін білмейсіз бе? Оразбек. Күйеуімнің әкесі қатысқан. Ол кісінің ордендары бар, кітапта бар, оның кітабы да бар. Тоже есімін айтып жүрсеңіз. Халыққа не деймін, халыққа Алла Тағала жақсылық берсін, елімізде тыныштық болсын, халықтың жағдайы жақсы болсын, Қазақстанымыз өркендей берсін. Мен атам қатысқан, соғыс қатысып болған бірақ. Солай болған. Yeah. Енді ол заманда өте қиын болған, тек қана қиыншылықтарды еске алады. Себебі барлық адам жаңағыдай тек жұмыс деген ол уақытта. Себебі соғысқа азық-түлік, әртүрлі заттар жер отырып керек болған сол себепті. Атамның әкесі қатысқан. Сахан деген кісі. Осы жерде аты жазылып тұру керек менің ойымша. Соғысып елге аман оралған, бірақ 1943 жылы. Соғыста жараланып қалған. Қалай жараланды? Минаға түскен, походу. И сосын соғысқа ары қарай жарамаған. Сендердің үйлеріңде, отбасыларыңда мүмкін соғысқа қатысқан адамдар бар шығар? Бар. Кім? Атамның. Атам. Иә. Атам. Атаңыз ба? Иә. Есімін айтып шықсаңыз. Асқарбек. Айтпаев. Айтпаева. Мамырбек. Атамыз қайтыс болып кеткен, уже айтпады бізге. Вообще соғыстан қайтып келген кісі ме еді? Әлде соғыста қайтыс болды ма? Ну, соғыста ғой. Соғыста қайтыс болды. Жәл, біз үйде ондай нәрсе қозғалмады.